Жезқазған қаласының тұрғындары, бұл Сарыарқа көшесі жаңа айыппұлдарыңыз құтты болсын. Кімде-кім осы жерден 70 жылдамдықтан жоғары өткен болса, сіздер мына камераға түсіп қалдыңыздар. Бұл жаңа құрылғы, жылдамдық өлшеу құрылғысы. Мына бір көлік, автокөлігі түсті. Бұл камералар уже қосулы. Екі жақтан орнатылған. Қаладан шығып келе жатқан көлік мына камера түсіреді. Және де Сәтпаев қаласынан келе жатқан көліктерді мына камера түсіретін болады. Айта кетейін, жылдамдықты 70-тен асыруға болмайды. Бұл жер тұрғын елді мекені болып саналғандықтан сағатына 60 км жылдамдықпен жүруге рұқсат етілген. Қай жерге дейін деп сұрасаңыздар, шыға берістегі поз ГАИ бар ғой, сол жерге дейін 60 км сағатына жүруге рұқсат. Абай болыңыздар, жақын туыс туғандарыңызбен бөлісе отырыңыздар осы видеомен. Ескертіп қойыңыздар, штрафқа ілігіп қалмасын. Бұл бізде светофор тұрған жер, прибатчығының бұрылысы болады, былай қарай. Біле жүріңіздер.